Елімізде жыл сайын атмосфераға 2,5 миллион тоннадай зиянды заттар шығарылады. Республика бойынша 10 қалада ауаның ластану көрсеткіші тым жоғары. Мы должны стремиться к тому, чтобы... Біз барлық улы заттардың зияндылығын нөлдік деңгейге жеткізуіміз керек. Ауаны көбіне ірі өндіріс орындар ластайды. Алпауыт кәсіпорындар шығаратын улы заттар көлемі азаймай тұр. Осы газдар осы жерде жаңа химиялық қосылыстың көмегімен ауаға 98% тазарып шығады. Я, бұл мүмкін. Ғалымдардың талай жылғы ізденісі өз нәтижесін берді. Арнайы сүзгіш бар қондырғы бүгінде қолданысқа енді. Бүгінгі күні сатылымдар жалпы сомасы 336 миллион теңгені құрайды. Осы жоба өте перспективалы. Қазір елде кәсіпорындар белгілі бір мөлшерде қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды шығаралады. Егер одан асып кетсе, онда айыппұл төлеуге міндетті. Оның көлемі қомақты. 2021 жылдан бастап 10 есе артты. Ал бір жыл ішінде 3 рет белгіленген деңгейден асырса, онда жұмысын тоқтатады. Экология министрлігі осылайша зиянды қалдықтардың шығарындыларын азайтуды көздеп отыр. Бірақ ғалымдар бұған мүлде тыйым салуға жет деп санайды. Керісінше, өндіріс орындары жоғарғы технологияларды қолданысқа енгізу арқылы шығарындыларды азайтуы керек. Сондай қондырғының бірін отандық ғалымдар жасап шығарды. Бұл жайында біз бүгінгі бағдарламада сөз етеміз. Құлақ түріңіз эфирде Экосана. Бұл қондырғы отандық ғалымдардың 5 жыл бойғы зерттеуінің нәтижесі. Мамандар алдымен тәжірибе ретінде қондырғының кішірейтілген нұсқасын жасап шығарды. Оның көмегімен улы газдар 5 түрлі сүзгілеу сатысынан өтеді. Первая ступень позволяет нам избавиться от... Бірінші кезеңде біз қатты қалдықтармен шаң тозаңнан арылсақ, екінші кезеңде азот оксидімен көмір қышқыл газын зиянсыз қоспаға айналдырамыз. Өздеріңіз білесіздер, біз тыныстайтын ауаның 70% азоттан тұрады. Ал алынған оттегіні көмір қышқыл газына қосып, СО2-ні аламыз. Оны жинап, ең соңында тауарлы газ өндіреміз. Келесі кезең сулы тазарту. Яғни шаң тозаң мен қатты қалдықтардың барлығын реагентті тазартудан өткіземіз. Сөйтіп құрылыс материалдарын өндіреміз. Яғни көмір жаққан кезде түзілетін қатты қалдықтардан бағалы құрылыс материалдарын шығарамыз. Мәселен, 42 мың тонна зиянды қалдықтардан жылына 160 мың тонна гипс өндіруге мүмкіндік бар. Бастысы, ауаны ластанудан қорғаймыз. Қондырғының мына бөлігін қазандық деп есептесек, көзімізге елестетсек, бұл жерде қатты көмірді жағамыз. Қатты көмірді жаққан кезде өте улы компоненттер, өте улы газдар шығады. Мына жерден шығып жатқан улы газ келесі құрылғының бөлігіне келеді. Қондырғының мына бөлігінде бұл біздің химиялық тілде скрубер деп аталады. Бұл бөлікте химиялық қосылыстар көмегімен жаңағы бөлініп жатқан улы газдарды залалсыздандыру үшін химиялық процестер жүреді. Яғни жаңағы айтып тұрған улы газдар деп тұрғанымыз көмір қышқыл газы, азот оксиді, күкірт оксиді. Осы газдар осы жерде жаңағы химиялық қосылыстың көмегімен ауаға 98% тазарып шығады. Бұған қоса тауарлы газ алуға да болады. Яғни зиянды қалдықтарды кәдеге жаратсақ, одан пайда табуға мүмкіндік бар. Ғалымдар мұны дәлелдеп берді. Установка систем комплексной системы очистки на... Біздің кешенді тазалау жүйесінің арқасында зиянды қалдықтардың шығарындыларын жинап, оның өзінен тауарлы газ жасаймыз. Яғни көмір қышқыл газын дәнекерлеу жұмыстарына, газды сусын дайындауға тіпті одан құрғақ мұз алуға болады. Әлемде мұндай сүзгіштер бар, бірақ шетелдік қондырғының құны біздікінен әлде қайда қымбат. Сондықтан елдегі өндіріс орындары оны қолданысқа енгізуге асығар емес. Эффективность как раз у нашего фильтра будет больше, потому что... Біздің сүзгінің тиімділігі шетелдік қондырғылармен салыстырғанда жоғары. Өйткені біз өзіміздің өндіріс орындарының жағдайына қарай бейімделеміз. Яғни қай отын түрін пайдаланады, соған қарап тазарту қондырғысын жасап шығарамыз. Өндірісте жиі өзгерістер болып тұрады. Мәселен, бүгін екібастұз көмірін жақса, ертең басқа отын түрін пайдалануы мүмкін. Яғни реагенттерді өзгерту керек. Біз отандық өндіруші ретінде қалыптасқан жағдайға қарай жылдам әрекет ете аламыз.
Әрі өндірісті бір жолға қойсақ, онда біз отандық өндірушілерді қолдаймыз. Сол арқылы қосымша жұмыс орындарын ашамыз. Бастысы, қоршаған ортаны қорғаймыз. Мы должны стремиться к тому, чтобы все выбросы вредные вещества сводились к нулю. Біз барлық улы заттардың зияндылығын нөлдік деңгейге жеткізуіміз керек. Әрине, біз ілгеріде экономиканы қуаттап алуға тырыстық. Ал қазір осыған мән беретін кез жетті. Егер біз өз халқымыздың денсаулығын ойламасақ, кім ойлайды? Отандық ғалымдардың өнер табысына бүгінде сұраныс жоғары. Тек елдегі кәсіпорындар ғана емес, шетелдіктер де қызығушылық білдіріп отыр. Ол жаңағы катализаторлар, көліктерден, дизельдік генераторлардан, газ турбиналық қондырғылардан және өнеркәсіп шығарындардан көміртегі тотығы, көмір сутектер және азот оксидтерін тазарту болып арналған. Бүгінгі күні отандық катализаторларды шығаратын цех іске қосылды. СТКЗ сертификаты және патент алынды. Тәжірибелік сынақ МБ-мұнай-газ акционерлік қоғамы мұнай жылыту пештерінде жүргізілді. Бүгінгі күні Атырау мұнай өндеу зауыты, Павлодар мұнай химия зауыты жалпы сомасы 172 миллионға өнім сатылды. Және де бүгінгі күні Улан-Батыр қаласының әкімшілігі, Монголия көлік министрлігі, Ресей Федерациясының Мәскеу облысымен жаңағы келіссөздер бүгін жүргізіліп жатыр. Және біздің отандық авто өндіруші өнеркәсіптерімен. Ғалымдар жобаны жарыққа шығару үшін мемлекеттік байқауға қатысты. Сөйтіп 300 миллион теңге грант ұтып алып, сол қаржыға қондырғының үлгісін жасап шығарды. Бүгінде кеткен қаржы өзін өзі толғақтады. Ендігі мақсат пайда көру. Бүгін күні сатылымдар жалпы сомасы 336 миллион теңгені құрайды. Осы жоба өте перспективалы және біздің ойымызша осы жобаны ертен үлкен дәрежеге көрсетеді деп сеніміміз мол. Экологтардың зерттеуіне сүйенсек, ауаны ең алдымен жылу электр станциялары ластайды. Осыны ескеріп, еліміз қазір біртіндеп газға көшіп жатыр. Бірақ бұл жоба қыруар қаражатты талап етеді. Әрі бір жолата көмірден құтылу мүмкін емес. Ал ғалымдардың ойлап тапқан қондырғысы жылу электр станциялары шығаратын зиянды қалдықтарды 98%-ке дейін тазартуға мүмкіндік береді. Әрі қосымша құрылыс материалдарын шығарып пайда көруге болады. Если по ценам смотреть, то перевод... Ақша жағына келер болсақ, жылу электр станциясы көшу қондырғысы 45 миллиард тенге тұрады. Ал газға көшу 380 миллиард тенгеге шығады. Әрі жылу электр станциясы беретіндей, жылу алу үшін көгілдір отынның шығыны көбірек болады. Сәйкесінше тариф құны да өседі. Сондықтан көмірмен жанатын жылу қазандықтарын газға көшіргеннің орнына оны жетілдіру қажет. Ал газды қайта өңдеген дұрыс. Әрине, қондырға арзан тұрмайды, бірақ кеткен шығын өзін өзі ақтайтына айтпаса да түсінікті. Нақты жарамдылық мерзімі жоқ, бірақ сүзгіштерді тазартып тұрса, онда талай жыл қатарынан шыдас берері сөзсіз дейді ғалымдар. Әрі 2025 жылдан бастап елде ауқымды экологиялық жоба қолданысқа енеді. Оның аясында алпауыт кәсіпорындардың барлығы бірдей, алдағы 10 жыл ішінде тиімді технологияларға көшу керек. Нәтижесінде зиянды шығарындылардың көлемі 50%-ға азаюы тиіс. Ну, во-первых, мы уже в стране ощущаем эти, кто что происходит в... Елдегі климат өзгерісін біз сезіп отырмыз. Қазақстан мұхиттан алыс жабық кеңістікте кел. Мәселен, әлемде ауа температурасы орта есеппен алғанда 1 градусқа жоғарласа, Қазақстанда соңғы 100 жылда бұл көрсеткіш 7 градусты құрады. Ал күннің жылынуы салдарынан жел екпіні күшейіп келеді. Бұл өзгерістерді адамзат баласы қатты сезінбеуі мүмкін, бірақ табиғат үшін оның зардабы мол. Ауыл шаруашылығы мен энергетика жүйесіне кесірін тигізеді. Жаһандық жылыну Қазақстанды да айналып өтпеді. Оған төтеп беру үшін еліміз әлем алдында 2060 жылға қарай көміртегіден адам мемлекетке айналамыз деген міндеттеме алды. Бұл ретте өндіріс орындары мен жылу электр станцияларындағы зиянды қалдықтардың шығарындыларын азайту басты міндет. Сонда ғана ауа сапасы жақсара түсері сөзсіз.